АКШ пен Қытай арасындағы текетірес саябырсыды. Былайша айтқанда сауда соғысы үш айға тоқтатылды. Тараптар бұл екі жаққа да пайда әкелмейтінін ақылға салып, ойланып алуға келісті. Аргентинадағы кездесудің қорытындысы осындай. Дональд Трамп пен Си Цзиньпиннің жүздесуі тарихи оқиға болмаса да, мәселені шешуге оң ықпалын тигізді. Біз Қытайға да, АКШ-қа да тиімді болатын келісім жайлы сөз қозғамақпыз. Кездесулерден соң ортақ шешімге келетімізге сенімдімін. Президент Си Цзиньпинмен қарым-қатынасымыз, сыйластығымыз қалыпты. Бұл екі тараптың да көңілінен шығар келісім жасалуына ықпалын тегзері сөзсіз. Аргентинада өткен 2 сағаттық кездесуден соң Вашингтон 1 қаңтардан бастап Қытай тауарларына жоспарланған 25%-дық санкция енгізбейтіне уәде етті. Бейжің өз кезеңінде АКШ-тан үлкен сомаға ауыл шаруашылығы және өндірістік тауарлар сатып алатын болды. Бұл жаңалыққа америкалық шаруалар 1 болып қуанды. Себебі Трамп бастаған сауда соғысынан соң Қытай АКШ-тан әкелінетін соя бұршағына 25%-дық баж салығын салған еді. Салдарынан экспорт 98%-ға төмендеді. Аргентиналық келісімнің арқасында салы суға кеткен шаруалардың айы оңынан туды десек те болады. Басында АКШ қандайда бір жеңілдікке барғысы келмегендей көрінген еді. Дегенмен, ортақ келісімге келген соң нарықта өсім пайда болды. Екі тарапқа да жақсы әсер етіп жатыр. Барлық мәселе түбегейлі шешімін тапты деу ерте. Дегенмен, америкалық шаруалар үшін жағымды жаңалық болғаны сөзсіз. Ағы Трамптың аргентиналық келіссөзін өте жемісті деп бағалады. Дегенмен сарапшылар мен бақ өкілдері сауда соғысы аяқталды дегенге сенбейді. The New York Times баспасы бұл келісім екі ел арасындағы мәселені шешпейді деген мақала жариялады. Онда тараптар келісімді өз жеңістері ретінде қабылдаған айтылған. Шынында Ағы бұл келісім уақытлы екенін, 90 күнде Бейжің келісімге келмесе санкция жыры қайта басталатынын алға тартады. Ал Қытай сыртқы істер министрлігі тараптар мәселенің күрмеуін шешу үшін өз жоспарларын ұсынды деп қысқа қайырған. Сондықтан болар сарапшылар келісімнің жемісті боларына күмәнмен қарайды. Әрине, америкалық тараптың да өз қаупы бар. Себебі АКШ-тың өз ішінде активтер бағасының көтерілуі және қарыздарға қатысты мәселелер туындауы мүмкін. Сондықтан бұл мемлекет үшін келісім жасау уақытты созудың амалы. Сарапшылар осылайша бұл жаңалыққа күмәнмен қараса, АКШ санкция салған тағы бір ел мәлімдеме жасап үлгерді. Венесуэла баж салығына қарамастан алтынымызды басқа елге саудалаймыз деп отыр. Бұл мәлімдеме Түркия президентімен өткен кездесуде жасалды. Айта кетейік, Дональд Трамп 1 қарашадан бастап Венесуэланың алтын қорын бұғаттап санкция салған еді. Ақ үйдің пайымдауынша Латын Америкасының билігі Венесуэла байлығын талан-таражға салып отыр. Венесуэла мен Түркия егеменді, экономикасы ашық мемлекет. Алтын бұл мемлекеттердің бірден бір табыс көзі. Сол себепті алтынды саудалауды жалғастыра береміз. Бұл үдерісті ешкім бізге кедергі келтіре алмайды. Өз өндірген өнімін Венесуэла кез келген елге саталады. Бұл орайда Түркия президенті Венесуэла басшысын қолдап, АКШ-тың санкциясын сынға алды. Оның айтуынша, Трамптың бұл әрекеті әлем экономикасын тұрақсыздыққа әкеліп отыр. Сол себепті Ердоған Венесуэла мен арадағы серіктестігін нығайта түсетіндігін жеткізді. Сауда соғысындағы аскем ақпар осы, әзірге осы, Бауыржан. Рахмет, жансыл, біз жалғастырайық.